Төтенше жағдай кезінде 143 адам құқық бұзған. Рұқсат етілмеген уақытта жұмыс істеген дәмхана, мейрамхана мен той жиын өткізгендер жауапқа тартылады. Себебі мұндай жиын айналадағы адамдарға қауіп төндіреді. Бұл туралы ақпарат және қоғамдық даму министрі мәлімдеді. Дәурен Абаевтың айтуынша, сырттан жеткізілген азаматтар қатаң бақыланады. Франция, Иран, Испания, Германия мен Италиядан келгендер 14 күнге карантинге жатқызылады. Басқа елдерден оралғандар тест тапсырып, бір күн карантинде болады. Төтенше жағдай жарияланғалы 5000 турист елге жеткізілген. Бүгін тағы 145 қазақстандық шетелден оралады. Азаматтарды елге жеткізумен туристік қамқор қоры айналысуда. Қазір елде вирус анықтайтын 60000 сынақ бар. Жақында тағы 150 000 тест әкелінеді. Демеушілер көмегімен тағы 100 000 тест алынбақ. Бұдан былай коронавирус бойынша барлық ақпаратты министрдің өзі хабарлап отырады. Ендігі кезекте білім беру мәселесіне қатысты. 20-шы жылғы 6 сәуірден бастап қазақстандық мектептер қашықтан оқытуға көшеді. Қазір білім және ғылым министрлігі ұйымдастыру механизмдерін пысықтауда. Бұл жөнінде барлық жаңалықтарды жақын уақытта хабарлаймыз. Сондықтан түсіністік танытып, ресми мәлімдемені күтуді сұраймыз.